Оңтүстікте ғана өсетін мақсары енді шикізат күйінде шетелге жөнелтілмек. Бұған дейін шаруалар өсімдік майын ғана экспорттайтын. Ал диқандар дәнді дақылдарын төкпей шашпай жинап алуға барын салып жатыр. Өйткені өнімге сұраныс бар. Жалпы облыста биыл ауа райы қолайлы болып егін бітік шыққан. Агротехникалық талаптар қатаң сақталып, жаңа комбайндар орған соң түсімде жоғары екен. Шаруалар орта есеппен әр гектарына 10 центнерден өнім аламыз деп межелеп отыр. Мақсары дақылы өзге өнімдермен салыстырғанда ерекше күтімді қажет етпейді. Көктемгі жауымен аптап ыстық болса жетіп жатыр. Табиғи болмысы да ерекше. Мына сияқты тікенектігінен болса керек, мұның маңына мал тұрмақ шегіртке де жолай бермейді. Нұркөл шаруа қожалығына қарасты егін алқабындағы мына сақылдаған техникалар күндіз түні тынымсыз еңбек етіп жатыр. Су жаңа комбайндар тәулігіне 50 гектарға дейін орады екен. Былтыр егіндері құрғақшылыққа ұрынып, құралақан қалған диқандардың көңіл күйі тоқ, түсім жаман емес. 1000 гектар бидай, 1000 гектар мақсар егілген. Бұның ішінде жа бидайымызды орып алдық 1000 гектар. 20 центнерден құда қаласын мінекей мақсарымызды орып атымыз қазір. Қазір де жаман емес, жақсы алып атымыз. Шаруашылықта мақсарын өңдейтін зауытта бар. Кәсіпорын дәнді тазартып, оны сығымдау арқылы майалат. Қалдығынан сабын жасалады екен. Топаны мал қазық. Бір сөзбен айтқанда өнім қалдықсыз өңделеді. Қазірдің өзінде зауыт қоймасында 1,5 тонна дән жиналған. Өзге шаруалардың өнімін де сатып алып жатыр. Ендігі мақсат дәнді дер кезінде өңдеп шетелге экспорттау. Шетелге біз бұрын товар ретінде өткізгенбіз, енді қазір шикізаттай дегенде сұраныс болып жатыр. Қытайға жинаған мақсарымыз аз болса, ол кісілер мақсар күйінде кетеді, ал толық мысалы 10-20 мың тонна жинасақ, онда май түрінде жібереміз ол кісілер. Жалпы биылғы жылы облыс бойынша 72 мың гектар жерге мақсары дақылы егіліпті. Қазір оның басым бөлігі орылған. Қырманға 33 мың тоннадан астам дән құйылған. Оңтүстік шаруалары биыл 371 мың тоннадан астам бидай орып алған. 1 миллион тоннадан асатын бақша өнімдері жиналды. Енді қаракөздің ортасына дейін алқапта қалған дақылдар мен жүгері және мақтаны жинап алуды межелеп отыр. Оған қажетті жанармай дер кезінде бөлініпті. Товар өндірушілерге жеңілдетілген бағамен минерал тыңайтқыштар беріліп жатыр. Өнімге мынау әр гектар басым дақылдың бір гектарына жұмсалған шығынды ішінара арзандату үшін товар өндірушілерге субсидия төленіп жатыр. Бұлардың бәрінің әрине осы өнімнің көбеюіне оң ықпалын тигізуде. Ауыспалы егістің тиімділігін түсінген шаруалар біртіндеп пайдасы көп, шығыны аз, бау-бақша өнімдерін де қолға алған. Ол жерлерде суды үнемдейтін технологиялар қолданылады. Бұл өз кезегінде жердің құнарын арттырып, өнімділікті еселейді дейді оңтүстіктің еңбекқор диқандары. Қанат Жүнісбеков, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан 24 кейсет.